Ал Карагандыда кол өнөр шеберлеринин биринчи облыстык форумы өттү. Мындагы максат Шалгай ауылдарда элеусиз жаткан шеберлерди көпчүлүккө тааныштыруу, кәсиптерин табыс көзүнө айналдырууга көмөктөшүү дейт уюмдаштыруучулар. Алардын айтуунча, азыр Караганды өңүрүндө кол өнөр менен айналысатын миңга тарта адам бар. Азырге сонун тек 250 гана жаңадан курулган кол өнөрчүлөр орталыгына тиркелген. Келечекте калгандарынын да басын бириктүү жоспарда бар. Бул күнү жан-жактан жиналган шеберлер колдорунан чыккан буюмдарын назарына ұсынып көрмейім дастырды. Сонда яқжастарға шеберлік сабағын өткізді, ал орталық мамандары оларға мемлекетті қолдаудың сан түрлі тетіктерін түсіндіріп, бизнес ашудың жолдарын көрсетті. Караганды облысы бойынша қол өнершілерді жинап, басын қосып, үлкен бір орталық ашуды ұйғардым. Бұндағы мақсатым жергілікті ауыл аймақтарда қол өнершілерді біріктіру, оны облыстық, республикалық және шетелдік аренаға шығару, солардың кәсіпкерлігін дамыту, өзіміздің ұлттық құндылығымызды дамыту және осы ұлттық құндылықпен тәрбие беру, балаларды, жастарды тәрбиелеу деп ойлаймын.